Қызылордалық балғындар жаңа жылды ертегілер әлемінде қарсы алды. Қала әкімінің Шырша тойына арнайы шақыртуымен келген балалар сыйлықты алды, мерекелік тортқа да тойды. Шырша тойын балалар асыға күтеді. Себебі жаңа жылдық мерекеде күтпеген сыйлықтар жасалынады. Аяз ата мен ақшақар, ән мен би, түрлі ойындар бәрі-бәрі ерекше көңіл күйге бөлейді. Бұл жолда кішкентайлар ертегі кейіпкерлерімен бірге шыршаны айналып шаттанды. Балалардың қуанышына ортақтасып келген шаһар басшысының ақеден тілегіне құлақ түрді. Бүгінгі ұрпақтың білімі, бәсекеге қабілеттілігі аса маңызды. Біздің отанымыз тәуелсіз Қазақстан алдында үлкен мақсат қойған ұлы мемлекет. Ол мақсатқа жету үшін бізге білімді де алғы жастар қажет. Жарқын болашаққа бастаған мәңгілік елдің ертеңі сіздерсіздер. Балдырғандар Аяз атаны ерекше ықыласпен қарсы алды. Мерекенің бас кейіпкері баршаны жаңа жылмен құттықтап, жылы лебізін білдірді. Балалардың өнерін тамашалады. Қағып жаңа жыл алагенді айтылмаған жаңа жыл. Ескі жылмен қоштасамыз әндетіп, шыршаларды түрлі түсті сәндетіп. Жаңа жыл, жаңа жыл, құтты болсын жаңа жыл. Кел жаңа жыл, жаңа жыл, әр үйге бақыт әкел жаңа жыл. Мерекелік ойын сауық бағдарламасынан соң балалардың құрметіне ақ дастархан жайылды. Жүздері балбұл жанған балалар тәттілерден дәм татып, мәз-мейрам болды. Құдайберген Махамбетәлі, Айгүл Аханова, Ахан Алиев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.